Енді біздің елде вице-президент болады, ал парламентті құрылтай деп атаймыз. Қызылордада бүгін өткен ұлттық құрылтай жиынынан басты деген 3 жаңалыққа тоқталайық. 5-ші отырыста президент Тоқаев бірнеше бастама жариялады. Ең ірі жаңалықтардың бірі вице-президент лауазымын енгізу. Вице-президентті президент өзі ұсынады. Парламент көпшілік дауыспен бекітеді, ал өкілеттігін де президент анықтайды. Осылайша вице-президент президенттің тапсырмасымен мынадай міндеттерге ие болады. Қазақстан Республикасының мүдделерін халықаралық форумдарда және шетелдік делегациялармен келіссөздерде білдіреді. Президенттің мүдделерін парламентте қорғайды. Отандық және шетелдік қоғамдық, саяси, ғылыми және мәдени ағартушылық ұйымдармен өзара әрекеттеседі. Сондай-ақ президенттің басқа да тапсырмаларын орындайды. Сондай-ақ мемлекеттік кеңесші қызметі жойылып, бұл қызметті осы күнге дейін атқарып келген Ерлан Қарин енді еліміздің вице-президенті болады деген сыбысты айтыла бастады. Тағы бір жаңалық, президент парламенттің атын құрылтай деп өзгерту ұсынысын жариялады. Депутаттар саны қысқарады. Президенттік квота мен ассамблеяның квотасы алып тасталады. Депутаттарға жоғары сот судьяларын сайлау құқығы берілуі мүмкін. Тағы бір маңызды жаңалық, ассамблея мен бұрынғы ұлттық құрылтай өз миссиясын аяқтады деп жарияланып, олардың орнына халық кеңесі құрылады. Кеңеске әртүрлі этномәдени және қоғамдық ұйымдардан 126 адам кіреді. Кеңес құрамында президент өзі тағайындайды, төрағасын мүшелері сайлайды. Оған заң шығару бастамасы құқығы беріледі. Бірақ тәуелсіздігі қаншалықты болатыны ашық мәселе. Осылайша Тоқаев Қазақстан президенттік республика ретінде дамуын жалғастыра беретінін айтып отыр. Оның пікірінше, осы саяси жүйеден бас тарту мүмкін емес. Халықаралық тәжірибеде дәл осы жүйенің тиімділігін растайды. Сонымен бұл құрылтайдағы басты өзгеріс, енді біздің елде парламент бір палаталық жүйеге айналады. Ол құрылтай, одан кейін халық кеңесін құрып, вице-президент лауазымын енгізіп отыр. Тоқаев бұл өзгерістер елдің даму динамикасына күшті серпін береді дейді. Қазақстанның әлеуетін осылай күшейте аламыз дейді. Енді бұл өзгерістер туралы сіз не ойлайсыз? Біздегі басты сұрақ, жақында ғана Путинге барған Назарбаевтың сапарымен бұл шешімдер байланысы бар ма, жоқ па?